Алматы облысының елді мекендері орталықтандырылған ауызсу жүйесімен 91% қамтылған. Бұл еліміздегі ең жоғарғы көрсеткіштердің бірі. Өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша биыл 50 жоба жүзеге асты. Соның арқасында 10 ауылға ауызсу жетті. Ал алдағы жылы тағы осында 24 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Соның 14-іне республикалық, қалғанына жергілікті бюджет есебінен қаржы бөлінеді. Құрылыс жұмыстарының жалпы көлемі 16 миллиард теңге. Ауызсу жүйесін жөндеу жұмыстары Алакөл, Қарасай, Қаратал, Талғар аудандарының аумағында жүргізіледі. 58 проектов у нас остались. Өңірде орталықтандырылған ауызсу жүйесіне қосуға арналған 60 шақты жоба бар. Президенттің тапсырмасы бойынша біз 2023 жылға дейін 100%-лық көрсеткішке қол жеткізуіміз керек. Соған сәйкес арнайы іс-шаралар жоспары әзірленіп, жобалық сметалық құжаттамалар жасалып жатыр.